саламатсыздар ма бүгін сіздермен қарастыратынымыз бұл комплекс сандар осыған дейінгі видеода қарастырғанымыз ол мектепке арналған комплекс сан болғандықтан енді тереңдетілген университетке арналған комплекс санды бастайық мына жерге тақырыпшасын жазайын комплекс сан жалпы комплекс сан дегеніміз оны бастамас бұрын жалпы сандарға бір тоқталып өтейік мысалға алып қарастыратын болсақ ең қарапайымы ол яғни натурал сандар ғой ол натурал сандарымыз қандай бір екі үш тағы да сол сияқты яғни күнделікті санауымызда қолданатын сандар ғой бұл натурал сандар ал енді келесісі оны біз мынадай Z әріпімен белгілейміз бұл бүтін сандар бүтін сандар деп отырғанымыз тура осылай нөл плюс минус бір плюс минус екі тағы да сол сияқты кете береді сонда тура натурал сан және сол натурал санның терісі және 0 деген санды кіргізеді екенбіз сонда біріншісі натурал сандар жиыны екіншісі бүтін сандар жин ал енді үшіншісі ол бізде q әрпімен белгілейміз бұл рационал сандар екен жалпы рационал сан деп отырғанымыз ол мынадай м бөлінген N түрінде жазылатын сан екен бұл жердегі м тиісті Z қа, ал бөлімі натурал санға тиісті болады неліктен бөлімі натурал санға тиісті деп алдық себебі егер бөлімі бүтін санға тиісті болатын болса онда бүтін санның ішінде нөл бар сонда санды нөлге бөлуге болмайтын еді сондықтан да міне рационал сан деп отырғанымыз екі санның қатынасы түрінде жазылатын сан екен ал енді келесісі ол бізде қандай иррационал сан бар және ра, а, не нақты сандар бар р әр әрпімен белгілейміз жалпы иррационал сан деп отырғанымыз ол мынандай м және м бөлінген N түрінде жазылмайтын сандар мысалы түбір асты екі пи деген санымыз бар тағы да қандай ә, пи дан кейін мысалы экспонента бар екі бүтін оннан жеті жуықтап алсаңыздар ал деп отырғанымыз ол қандай ол минус шексіздіктен, плюс шексіздіктің арасындағы кез келген сан ол нақты сан болады екен ал енді осы жерден мынаның да суретін көз алдымызға салатын болсақ сонда ең бірінші бізде міне мынау натурал сандар одан кейін келесі натурал сандардың сыртында міне бүтін сандар жатыр ал енді осы бүтін сандардың сыртындағ яғни бүтін сандарды қамтитын өзімен ішіне қамтитын ол мынау рационал сандар екен ал енді келесі бізге қайсы r деп енді белгілегенде ол real numberтен шығады міне r сонда міне натурал сан ол бүтін санның ішкі жиыны бүтін сан ол рационал санның ішкі жиыны рационал сан ол нақты санның ішкі жиыны екен ал енді осы жерден тағы да біреуін былай енгізіп жатады бөлек жиын ретінде ол яғни и иррационал сан сонымен иррационал сан деп отырғанымыз ол қалай болды мынадай бөлшек түрінде жазалмайтын сандар оған мысал келтірдік түбір асты екі осыған дейін мектепте де сегізінші класста соның дәлелдеуін келтіріп кетеді яғни түбір асты екінің ираци... ә, рационал сан емес иррационал сан екендігін дәлелдеу ал енді міне көріп отырғандарыңыздай мынау бүкіл сандар жиынын қарастырдық енді осыдан да бір кең ауқымды бір сандар жиынын енгізу керек болды ол мынадай с әріпімен белгіленеді ағылшынның яғни бұл комплекс сандар екен сонымен комплекс сан деп отырғанымыз ол мынадай X қосылған и y, y түрінде жазылатын сандар екен бұл жердегі x пен y r ға тиісті яғни мынау нақты бөлік мынау жорамал бөлік деп аталады екен сонда нақты бөлігі мен жорамал бөлігі мынадай нақты сан болатын және мына i ға көбейтіліп тұратын мынадай екі санның жұбын біз комплекс сан деп атайды екенбіз сонда бұл комплекс сан дегеніміз мына нақты санды да өзіне қамтып жатады яғни ең үлкен қазірге мынау сандар классы болып тұр ғой былайша айтқанда міне мынаны былай салайық мынау міне комплекс сан ал енді бұл комплекс сан жиыны қайдан шықты деген сұрақ ең қарапайым мына мысал арқылы беріледі бізге ол X квадрат қосылған бір тең нөл деген осы квадраттық теңдеудің шешімін табудан басталады осы комплекс сан тарихы себебі көріп отырғандарыңыздай қандай санға мысалы бірге қандай санның квадратын қоссаңыздар нөл шығады деген сұрақ әрине бұл жерде көріп отырғандарыңыздай x квадрат тең минус бір болады біз осыған дейін білетініміз бұл нақты сандар жиынында шешілмейді өйткені рдің яғни кез келген санның квадраты бізде рда яғни нақты сандар жиынында оның квадраты оң сан теріс сан болсын оныкі де оң сан оң сан болса да оң сан болады ал енді мына квадраты минус бірге тең болатын яғни мынадай санды енгізеді бұның шешімін табатын болсаңыздар x тең плюс минус и яғни міне и дегеніміз осыдан шығады екен сонда мына и деген санды көрсеңіздер мынадай идің квадраты ол минус бірге тең болады екен оны жазып қойын мында міне i дің квадраты минус 1-ге тең сонымен міне комплекс сан деп отырғанымыз мынадай x қосылған y түрінде жазылатын сан болса ол яғни ол комплекс сан мысалға мен кез келген санды комплекс сан деп айтуыма болады енді неліктен мысалға алып қарастырайық маған z тең екі деген сан берсін. мен онда бұны мынадай X қосылған y түрінде жаза аламын неліктен өйткені мен бұны тағы да былай жазсам болады қосылған 0 көбейтілген i деп сонда көріп отырғандарыңызда x плюс и игрик түрінде жаза алады демек онда бұны мен комплекс сан деп айтсам да болады немесе мынаның екіні көріп тұрсыздар бұны натурал сан десек те де дұрыс нақты сан десек те де дұрыс рационал сан десек те дұрыс ал енді бұл екіні иррационал сан десек дұрыс емес сондықтан мінеке егер біздің берілген санымыз комплекс сан болатын болса онда біз ол сан қандай да болуы мүмкін натурал сан да болуы мүмкін мына бүтін сан да болуы мүмкін ә, рационал нақты сандар да болуы мүмкін яғни комплекс сан дегеніміз міне бүкілін қамтып жата екен сонда бүкіл сандар жиыны осы комплекс санның ішкі жиыны болып отыр екен ғой сонымен міне комплекс сан дегеніміз осы бұны енді ең қарапайым біреуінен бастайтын болсақ бізде мынадай бір дискриминант осыған дейін біз квадраттық теңдеу шештік қой яғни а квадрат қосылған б қосылған с тең нөл деген квадраттық теңдеуді шешетін кезде біз ең басты бір ескеретін ережеміз яғни дискриминант деп отырғанымыз b квадрат минус төрт бұл қандай болу керек үлкен немесе тең болу керек еді нөлден себебі міне мектепте біз осыны өттік яғни үлкенне тең нөл яғни нөлден кіші болса оның шешімі жоқ дейтін бірақ оның шешімі жоқ деген кезде де тағы бір сөзді ескеруіміз керек нақты сандар жиында шешімі жоқ ал егер дискриминант нөлден кіші болатын болса онда оның комплекс түбірлері бар екен ал енді бастайық онда қарапайым ғана бір мысал x тің квадраты қосылған мысалға екі x ә, келесі, қосу екі ә, тең 0 болсын мысалға міне мына квадраттық теңдеуді шешіңіз дейді бізге осы мектепте бұны шығаратын кезде ең бірінші дискриминант табатын болсақ д тең екінің квадраты азайтылған екі көбейту екі және көбейту бір а кешіріңіздер мына жер екі так мынаны кішірейтейін бұл жерде екі емес төрт болу керек бізде себебі формуламыз бойынша төрт ас ғой сонда міне екінің квадраты төрт төрттен сегізді азайтатын болсақ мында минус төрт шығып тұр яғни дискримант нөлден кіші дейміз де бұл нақты сандар жиынында шешілмеген деп айтамыз бірақ та бұны біз нақты сандар жиынында шешілмеді екен деп бұны енді ары қарай тастап кетпейміз ғой өйткені біз қазір комплекс сандарды өтіп жатқандықтан енді бұны ары қарай икс бір мен икс екіні табайық сонда x1, x2 тен минус 2 плюс минус түбірдің асындағы дискриминант бөлінген 2 еселенген а қой. Сонда мүне минус 2 плюс минус түбірдің асындағы минус 4 бөлінген 2. Ал енді осы жерде сұрақ, мұна минус 4-ті қалай жасақ болады деген. Бұл минус 4-ті, біз енді мұна комплексан мен таныс болдық қоймын. Минус 4-ті мен бұлай жазайын мүне. Мұна жерге минус 4, ол тен 4 көбейтілген 1 көбет Ал енді осы жерде минус бірді и-дің квадратымен алмастырып кетеміз. Сонда бұл 4и квадрат. Немесе бұны тағы да басқаша 2 еселенген и-дің міне квадраты дейм. Сонда мына дискриминант теріс болып қалатын жағдай болса, міне и-ді кірістіруіміз керек екен сол жерге. Сонда бұл тең минус 2 плюс минус түбірдің астындағы 2 и-дің квадраты бөлу 2 екен. Ал енді көріп отырғандарыңызда 2 и-дің квадраты түбір 2 и болып шығады. Сонда бұл тең минус екі плюс минус екі и бөлінген екі ал енді бұның түбірлерін табатын болсақ біріншісі плюспен алатын болсақ онда біз не істейміз екіге бөліп тастасақ минус 1 люс и міне минус бірюс и ал енді келесі ортасында минус мен алатын болсақ минус 1 минус и ға тең екен міне минус 1 минус и сонымен көріп отырғандарыңыздай мына берілген квадраттық теңдеудің біз түбірлерін таптық міне минус 1 плюс и және минус 1 минус и екен бұл екеуі яғни бұның комплекс түрлер екен сонымен міне комплекс сан дегеніміз ең қарапайым осыдан басталады міне ал енді келесі комплекс сандарға келетін болсақ ары енді комплекс санын модулі бар ары комплекс санын тригонометриялық түрде жазылуы дегеніміз бар соларға тоқталайық сонымен міне комплекс саннан түбір табумен таныс болдық көріп отырғандарыңыздай ондай қатты қиын емес тек қана 8 сыныпты еске түсірсеңіздер жеткілікті яғни сегізінші сыныпта өтетін мына ә, дискриминанттың формуласы арқылы квадраттық теңдеудің түбірлерін табуды естеріңізге түсіріп алыңыздар ал енді ары қарай комплекс бастайық идің квадраты дегеннен ең қарапайым мынадан бастайық идің бір дәрежесі ол иға тең ал енді келесісі и дің квадраты минус бірге тең ал енді осы жерде мен идің үш дәрежесін тапқым келіп отыр идің үш дәрежесі дегеніміз ол и көбейтілген и квадрат қой яғни идің мәнін білемін ол и ға тең и квадрат минус бір сонда мына екеуін көбейтетін болсақ минус и ға тең екен ал олай болса и дің төрт дәрежесін табатын болсақ онда ол мына идің үш дәрежесімен идің бір дәрежесін көбейт немесе идің квадраты мен идің квадратын өз өзіне көбейт деген сөз ғой демек онда мен бұны и квадраттың квадраты деп жазайын сонда идің квадраты минус бірге тең міне минус бірдің квадраты ол бірге тең болады екен сонымен енді мынаны мен бі дұрыстап жазып жіберетін болсам идің бір дәрежесі и ға тең идің квадраты минус бірге тең идің үш дәрежесі минус и ға тең идің төрт дәрежесі бірге тең ал енді осы жерден біз әрі қарай идің бес дәрежесін тауып көрейік сіздермен міне мында жазайын идің бес дәрежесі идің бес дәрежесі дегеніміз идің төрт дәрежесі көбейтілген и ғой сонда мына екеуін көбейтсек қайтадан и шығады сонымен бірдеңе қазір байқауға болады бұл жерден идің алты дәрежесі дегеніміз мына идің бес дәрежесі мен идің бір дәрежесін көбейтемін сонда иді иға көбейтсек ол идің квадраты яғни минус бірге тең сонда міне цикл арқылы қайталанады екен төртке бөлген кездегі қалдықтар бойынша біз қазір идің мәнін оңай тапсақ болады екен сонда міне келесі сонда идің жеті дәрежесі минус иға ға тең ал идің сегіз дәрежесі бірге тең сонда көріп отырғандарыңыздай төртке бөлген кезде қалдықтар бойынша қазір жіктейді екен ғой мында жазайын енді мысалға сегізді төртке бөлсек ешқандай қалдық қалмайды ал мынау бесті бөлгенде бір қалдық екі қалдық үш қалдық мынау төрт қалдық мысалға міне бірді төртке бөлетін болсаңыздар бүтін бөлігі нөл қалдығы бір десек болады ғой онда мында жазып қояйын қазір қызыл түспен міне төртке бөлгенде бөлгендегі қалдықтар дейік міне қалдықтар бойынша қазір осыны жіктей салайық қалдықтар біріншісі егер бір қалдық қалатын болса төртке бөлгенде дәрежесін онда оның мәні и ға тең екі қалдық қалатын болса онда оның мәні минус бірге тең үш қалдық қалатын болса онда оның мәні минус и ға тең ал егер төрт қалдық деп айтпаймыз ғой өйткені біз төртке бөліп жатырмыз онда нөл қалдық болатын болса онда оның мәні бірге тең екен шынымен де көріп отырғандарыңыздай олай болса есептейік мысалға бұған қарапайым ғана бір есебіміз ол мынадай түрде келеді идің мысалға елу дәрежесі дейік осы идің елу дәрежесін е, ә, не мәні неге тең болатынын табыңыз дейді ол үшін мен елуді төртке бөлемін ғой қалдықтарын жазып алайық төртке бөлген кезде оны мен қырық сегіз қосу екі деп жазсам болады иә идің міне қырық сегіз қосылған екі дәрежесі деймін ал бұл дегеніміз сәйкесінше міне и-дің 48 дәрежесі көбейтілген дің квадраты мен бірінші сіздерге осылай жіктеу арқылы шығарып көрсетейін одан кейін бірден міне елуді төртке бөлген кезде неше қалдық есеп не бей салайық міне ондай егер бірден ауызша есептеу қиын болса былай баған түрінде бөле салыңыздар бірден берем. азайтамыз төртті он екіден береміз азайтамыз сегіз міне екі қалдық қалып отыр демек екі қалдық қалып онда оның мәні минус тең болады деген сөз яғни мына идің елу дәрежесінің мәні минус бірге тең болады екен қазір соған анық көзімізді жеткізейік деп отырмын ал олай болса бастайық біз білеміз ғой мынау ә, идің квадраты минус бірге тең екенін білемін ал мына идің қырық сегіз дәрежесі деп тұр оны біз тағы қалай жасақ болады и дің квадратының жиырма төрт дәрежесі десем болады ғой көбейтілген и квадрат мынау ә, минус бір минус бірдің жұп дәрежесі бірге тең ал мынау минус бір сонда бір көбейтілген минус бір шығып тұр ғой бұл жерде ал оның мәні минус 1-ге тең екен сонда сіздер ескеретіндеріңіз міне мынаны мен қазір қоршап қояйын осыны жаттап алыңыздар комплекс сандарға қатысты сонымен бұны жаттаған кезде де міне мынаны ұмытпаңыздар төртке бөлгендегі қалдықтар бойынша деп тұр 1 қалдық қалса оның мәні i ға тең 2 қалдық қалса -1, 3 қалдық қалса минус 0 қалдық қалса 1-ге тең болады екен сонда мына идің елу дәрежесі дегенде осылай ақ бірден міне мынандай қылып жазсаңыздар өте ұзақ бірден былай мынаны 4-ке бөліп қалдығын есептеп мәнін жаза салсаңыздар болады ал енді келесі тағы біреуін қарастырып кетейік мысалға мына жерден i жүз жиырма бір дәрежесі дейік бұны төртке бөлетін болсаңыздар 40-тан бересіздер бір қалдық қой яғни бір қалдық болса онда бұның мәні i ға тең дейсіздер бітті болды міне мына кестені ұмытып қалған жағдайда мынаны естеріңізге түсіріңіздер міне осылай төртеуін жазып алыңыздар одан кейін келесі сегізін жазып алып ары қарай өздеріңіз қорытынды жасай берсеңіздер болады екен сонымен міне комплекс сандарды мысалы и дің например n дәрежесі яғни n деп отырғанымыз қандай да бір натурал сан ғой натурал сан болмаса да мысалға бүтін сан болатын болса осылай есептей салады екенсіздер ал енді келесісі комплекс санның ары қарай бейнесі ө одан кейін енді комплекс сандарға амалдар қолдануға келейік мысалға бізге мынадай бір комплекс сан берілсін жалпы түрде мен оны былай z 1 және z 2 деп белгілей салайын мына z 1 дегеніміз x 1 қосылған и көбейтілген y 1 болсын ал енді келесі z 2 деп отырғанымыз x 2 қосылған и көбейтілген y 2 болсын мысалы кейбір кітаптарда әртүрлі белгілейді мына x игректің орнына а мен б деп қояды немесе x y десеңіздер де бәрібір ешқандай оның қателігі болмайды сонымен міне екі комплекс сан берілсе бұларды сәйкесінше қосатын болсақ z 1 қосылған z 2 дегеніміз онда сәйкесінше міне мыналарды қосып шық деген сөз ғой x 1 қосылған и y 1 қосылған x 2 қосылған и y 2 сонымен енді комплекс сан болғаннан кейін бағана айттық нақты бөлік және жорамал бөлік деп жалпы түрде айтатын болсақ комплекс санның мынандай иға ғакөбй көбейтілмей тұрған бөлігі ол нақты бөлік деп аталады екен міне мынаны астына түсірейін сонымен мынау бізде мынадай сарғыш түспен жазып қояйын ал енді қазір мына жерден міне мынау n немесе нақты бөлік орысшасы действительная часть ал мынау мнимая часть сонымен міне нақты бөлік ал енді келесі бұл жорамал бөлік дедік қой жалпы кейбір кітаптарда комплекс санды жорамал сан деп те аударып қойған міне жорамал бөлігі олардың белгілену қалай мысалға нақты бөлігін көбінесе былай Р, мына жерден Z деп белгілейді әрине бұл жерде енді z бір ғой онда мынаны бір дейік ал енді жорамал бөлігі мынау ре деген ағылшын тілінен рел дегеннен шыққан ал енді мына им imaginary, яғни жорамал сонда мынау им Z1 деп белгілейміз сонда им Z1 деп сіздерден сұраса ол мына ді қоспай мына Y-ді ал деген сөз екен міне комплекс сандарға байланысты нақты бөлік жорамал бөлік дегеніміз осылар ал енді Z1 қосу Z2. яғни екі комплекс санды бір біріне қосу үшін бұл жерде мынау екен нақты бөлігін нақты бөлігіне жорамал бөлігін жорамал бөлігіне қосады екенбіз демек онда бұның жауабы x1 қосылған x2-ні былай жақшаға алып қояйын қосылған енді y1 мен y2-ні қосайық ол жорамал бөліктер ғой ал И ді сәйкесінше жақшаның сыртына шығарып жібердік сонда бұл жерде назар аударсаңыздар комплекс санды комплекс санға қосатын болсаңыздар қайтадан комплекс сан шығады екен өйткені міне мына екеуін нақты сан мынау да яғни ең бастысы X қосылған игрик түрінде жазып алдық ал енді осыны сәл өзгерте салайық бұны бұлай жазайық мынаны минус деп қойын ортасына яғни мынаның ортасы минус болатын болса онда сәйкесінше бұл жерде минус болады демек онда мына ортасы минус ал енді келесі мынау қосылған мына жер минус болады бізде сонда міне комплекс санды қосу азайтатын кезде бұл жерде тек қана таңбалар ғана ауысады екен ал бұлай қосу мен азайту амалы бірдей екен Сонымен мен комплександы қосып айтатын болсаңыздар, оның мәні осыған тең екен. Ал енді келесі комплександы комплексанға көбейту амалына келейік. Z1 көбейту Z2. Яғни ол X1 қосылған Y1 келесі X2 қосылған Y2. Сонымен мен мына екі комплександы бір-біріне көбейтетін болсақ, сәйкесінше қазір жақшаларды ашайық бірінші x 1 мен 2 екіні көбейтсек x1 көбейту x2, x1 келесі x1-ге, мынаны көбейтетін болсақ қосылған и x1, y2, келесі y 1 мен мынаны көбейтек, қосылған и y1, x2, ал енді мына екеуін көбейтетін болсаңыздар не болады и мен иді көбейтсі, и квадрат минус болады сонда минус y1 көбейтілген, мына жерден көбейтілген y. екі сонымен бұл жерден де байқап отырғандарыңыздай бұның нақты бөлігі міне мына екеуі ал мыналар жорамал бөлігі болып тұр енді осыларды ықшамдап жіберейік сонда жақшаның ішінде X 1 көбейтілген x 2 азайтылған y1 көбейтілген y 2 бұл міне біздің екі комплекс санның көбейтіндісінің жорамал бөлігі енді мынадан мен И ді жақшаның сыртына шығарып жіберейін қосылған i онда жақшаның ішінде x1 көбейтілген y 2 қосылған y бір көбейтілген x2 екен сонымен міне комплекс санды көбейтсеңіздер қайтадан комплекс сан шықты міне мынау нақты бөлік мынау жорамал бөлік қой и ға көбейтіліп тұрған яғни екі жұп ретінде жазылды сонымен міне комплекс санды комплекс санға көбейтетін болсаңыздар да ол ондай қатты қиын емес көріп отырғандарыңыздай жақшаны аша салады екенсіздер ал енді келесі комплекс санды комплекс санға бөлу амалына келейік бұл жерде енді сәл өзгешелік бар бізде комплекс санды комплекс санға бөлетін кезде ал енді мынаған жеке жеке бір бір мысалдан қарастырып кетейік мен қазір мынаны астына түсірейін ал мына жерде комплекс сандарды азайту мен қосуға қатысты бір есептерді қарастырып кетейік ек. мысалға екі қосылған үш и бұл біздің бірінші комплекс санымыз болсын келесісі бір азайтылған мына жерден екі и дейді мынау біздің екінші комплекс санымыз болсын мына екеуін бір біріне қосатын болсақ сәйкесінше міне нақты бөлігін нақты бөлігіне жорамал бөлігін жорамал бөлігіне қосамыз ғой сонда екіге бірді қоссақ үш үш иға минус екіні қоссақ плюс и болады екен міне көріп отырғандарыңыздай ондай қатты қиын емес тура осылай енді мысалға үш азайту екі и ортасында азайту бір қосылған бес и болсын бұның мәнін есептейтін болсақ үштен бірді азайтамыз екі мына минус екі и дан мына бес иді азайтатын болсақ минус жеті и ғой сонда мынау минус жеті и ға тең болады екен міне комплекс санды қосу азайту осылай ал енді көбейтуге байланысты тура осыны көшіріп жаза қазір міне мұнда екі қосылған үш и бір азайтылған екі и мына екеуін көбейтетін болсақ екіні бірге көбейтемін екі екіні мынаған көбейтсек минус төрт үшті бірге көйтсек плюс үш и мынаны мынаған көйтсек минус алты и квадрат демек онда ол плюс алтыға тең алтыға екіні қосамын сегіз минус төртке үшті осам минус и сонда міне комплекс санды комплекс санға қайтадан комплекс сан шықты ал енді келесі сонда мына екеуін де көбейту ондай қатты қиын емес шығар деген ойдамын оны өздеріңіз ақ көбейтіп есептей салсаңыздар болады ал енді келесі сіздерге айтып отырғанымыз комплекс санды комплекс санға бөлу екен яғни Z1 бөлі Z2. бұны қалай есептейміз бұны бастамас бұрын біз мынадай бір ұғымды жазып бетейін. Z дегеніміз X қосылған Y y дедік қой енді осы жерден Z үсті сызылған бар екен яғни Z үстінде сызықшасын көрсеңіздер бұл мынаның түйіндесі деген сөз екен яғни ол түйіндесі дегеніміз тек қана мына дің алдына таңбасы өзге болады деген сөз X азайтылған i y екен ал енді осы екен екеуін көбейтейікші зед пен зедтің түйіндесін көбейтетін болсақ икс қосылған и игрек икс азайтылған и игрек бұл қандай жетінші сыныпты естеріңізді салып түре иә қысқаша көбейту формуласын а плюс б а минус б демек екен көйтсік, а квадрат минус б квадрат яғни квадраттардың айырымы ғой сонда ик квадрат азайтылған и игректің квадраты и дің квадраты минус бірге тең демек онда бұл x квадрат қосылған y квадрат екен сонда комплекс санды өзінің түйіндесіне көбейтетін болсаңыздар нақты бөлігінің квадраты және жорамал бөлігінің квадраттарының қосындысы шығады екен яғни бұл бізде қандай комплекс сан түрінде емес нақты сан түрінде болады екен демек мына ді бірді 2 екіге бөлетін болсаңыздар яғни бөлімі мынау бөлшек алымы үсті бөлімі асты деп аталады яғни бөлімінде қандай комплекс сан тұрады сол мына бөлшектің алымында бөлімінде соның түйіндесіне көбейтеді екенсіздер ол қалай сонда бұл тең міне Z1, бөлу Z2, алымында бөлімінде мынаны дәреже ретінде жазып қойыппын z2 көбейтілген z2 нің түйіндесі бөлімінде де Z2-нің түйіндесі яғни комплекс санды комплекс санға бөлетін кезде бөліміндегі комплекс санның түйіндесін алымында бөліміне көбейтеді екенсіздер ал енді жазайын онда Ғым, мысалы мына есеп қарастырайық иә бұл тең сонда міне бізде бастапқы берілген есебіміз мен қазір мына астына жалғастырайын бұны міне бөлу ретінде қарастырып отырмыз ғой мына екі плюс үш иді мен z бір деп алайын міне екі қосу үш и бір минус екі и енді осының есептеу үшін алымында бөлімінде мына бөлімінде тұрған комплекс санның түйіндесіне көбейтемін ал бұның түйіндесі деп отырғанымыз мына минус таңбасы плюсқа ауысады сонда бір қосу екі и бір қосу екі и екен ал енді бұны есептейік алымында назар аударсаңыздар бұл қандай екі комплекс санның көбейтіндісі ғой онда бірден есептей салайық иә екіні бірге көбейтсек екі екіні екі и екі ға көбейтсек плюс төрт и үш иді бірге көбейтсек қосу үш и мынаны мынаған көбейтсек плюс алты идің квадраты екен ал енді бұның бөліміне келетін болсақ а минус б а плюс яғни квадраттарның айырымы сонда бірдің квадраты азайтылған екі и дің квадраты екен сонда мынау жеті и мынау минус алты екіден төртті азайта екіден алтыны азайтсаңыздар минус төрт қосу жеті и ал бұның бөлімінде бес болады екен ал енді бұл бағанағы айтып отырған комплекс сан түрінде жазылмай қалды деген сияқты сұрақтар туындауы мүмкін ғой сондықтан бұны енді әрі қарай жеке жеке бөліп тастайық сонда минус төрт бес қосылған 7 бөлінген 5 мына жерде көбейту и екен міне ең бастысы мынандай түрде жаздық қой бағанағы ең бірінші айтып отырғанымыз міне z1 тең x1 қосылған y1 көбейту и яғни мынау нақты бөлік мынау жорамал бөлік мында тағы бір жазып кетейін сонымен комплекс сан дегеніміз мынадай X қосылған Y y түрінде жазылады бұл жердегі X, Y тиісті R ға Мәне мынау нақты сан минус 0,8, ал мынау бір бітін онан 4. сонымен мәне комплекс санды комплекс санға бөлетін кезде ең басы ескеретіндеріңіз мынау түйіндесіне көбейтуді ұтымытпаңыздар алымында бөлімінде сонымен міне мынау комплекс сандарға амалдар қолдану яғни екі комплекс санды бір біріне қосу екі комплекс санды бір бірінен азайту комплекс санды комплекс санға көбейту бөлуді қарастырдық ал енді осыны ары қарай тереңдетейік ол ә, нді қалай бізде сонымен комплекс санды комплекс санға бөлуді түсіндік комплекс санның дәрежесін табуды да түсіндік ал енді комплекс тригонометриял тригонометриял санның тригонометриялық формуласына келейік формасы тригонометриялық түрдегі комплекс сан деп жазайын тригонометриялық түрдегі комплекс сан комплекс санды былай жаза салайын міне былай белгілей салайын мынау яғни әдеміленген с әрпі ғой сонда жалпы комплекс сан берілетін болса онда ол z тең модуль Z, одан кейінгісі косинус фи қосылған ай синус фи түрінде жазылады екен міне мынау біздің комплекс санымыздың тригонометриялық түрде жазылуы ал енді бұны ары қарай қалай есептейміз деген сұрақтар туындайды ғой осыдан енді бастайық ары қарай сонымен міне комплекс сандарды бәрін бастапқылардын бастадық енді мында модуль z деген сұрақ туындайды ол үшін мына z тең қосылған и y деп жазып қояйын ал модуль z дегеніміз не бұны қалай түсінсек болады жалпы комплекс саннан бастайтын болсақ мен қазір комплекс санның бейнесін салайын мысалға былай алайық мынаны былай алайық мынау бізде и игрек ал бұл X болсын яғни нақты бөлік мынау жорамал бөлік мысалға маған z тен екі қосылған үш и деген комплекс сан берілсе бұның бейнесін салыңыз дейді геометриялық бейнесі неге тең болады соны анықтаңыз десе нақты бөлігі екі яғни мынау функция бұл ретінде қарастыратын болсақ міне нақты бөлігі екі мынаның бойынан екіні мынау бір Мынау міне 1 2. Ал енді жорамал бөлігі 3 дейді ғой. Міне 1 2 3. Сонда 2 мына екеуін сегестендіреміз. Мынау енді осыдан мынаның бейнесі мынау көріп отырғандарыңыздай. Абат. Міне. Сонымен міне, бұл біздің мына берілген комплекс санымыз екен. Ал енді осыған сәйкес модуль Z деп отырмыз ғой. Модуль Z демек онда бұның ұзындығы Бұлайша айтқанда міне мына вектордың ұзындығын табу иә вектордың ұзындығын табатын болса, онда сәйкесінше координаталарын квадраттап қосатын еді қой сонда комплекс да ұзындығын табатын болсақ міне мына бөлігі үшке тең ал мына бөлігінің ұзындығы екіге тең пифагор теоремасы бойынша катеттері 2 мен үшке тең болатын тікбұрышты үшбұрыштың гипотенузасының ұзындығы ал ол сонда түбірдің астындағы x квадрат қосылған y квадрат екен сонда міне комплекс сан беріледі мынадай нақты бөлік және жорамал бөлікпен ал енді модуль зетті анықтаңыз десе онда ол сол нақты бөлігінің квадраты мен жорамал бөлігінің квадраттарының қосындысын Екен қосып түбір астынан шығарады екенбіз неліктен түбір шығарамыз десеңіздер ол пифагор теоремасы бойынша катеттері міне X y ға тең болатын тік бұрышты үшбұрыштың гипотенузасының ұзындығын табу керек екен міне үшбұрыш берілетін болса да жалпы бізде да бір қайталап кетейік егер үшбұрышымыз тікбұрышты болатын болса мынау а б с а мен б ол катет деп аталады ал с гипотенуза деп аталады бізде мынау гипотенузасы ал енді жалпы осы жерден ең бір көп қолданылатын теоремалардың бірі а квадрат қосылған б квадрат тең с квадрат яғни пифагор теоремасы екен сонымен міне комплекс сан тригонметриялық түрде жазылу үшін ең бастысы бізде сол берілген комплекс санның ұзындығын табуымыз керек немесе модуль зе сол комплексанның модулі деп те айтады ұзындығы деп те айтады бәрібір екеуі бір ұғым ал енді келесі сіздерде сұрақ туындайды ғой мына фи деген не нәрсе бұл бұны қайдан табамын деген ал енді соған тоқталайық фи бұл жердегі фи деп отырғанымыз мына комплекс санның аргументі деп аталады екен оны қалай табамыз оны табу үшін мен қазір сіздерге бір негізгі формуласын жазып кетейін аргумент Z. яғни фи тең аргумент Z дейік міне Фи ол аргумент Z. яғни мына комплекс санның аргументі екен жалпы айтатын болсақ ә, ол мынау қарсы жатқан катеттің гипотенуза мына қарсы жатқан катеттің іргелес жатқан катетке қатынасы болады яғни мынау мына жердегі бұрышты сұрап отыр ғой міне мынау о екс өсімен дегенде мына нақты бөлігімен қанша градус жасайды мынау фи осы сұрап отыр фи дегеніміз жалпы тангенске тоқталатын болсақ тангенс деген қарсы жатқан катеттің іргелес жатқан катетке қатынасы ғой олай болса міне аргумент z. бұны табатын болсақ ең біріншісі бұл мына формула арқылы есептелінеді y игректің икс қа қатынасы бұл қай кезде егер 0-ден үлкен және y үлкен үлкенне тең 0 болса яғни екеуі де мына бірінші ширекке түсіп отыр ғой бірінші ширекке түсетін болсаңыздар мына арктангенс деген қайдан келді деген сұрақ туындайды ғой себебі мына тангенс фи дегеніміз мына игректің икс қа қатынасы дегеннен шығады сол кезде фи ді табатын кезде екі жағында артенгенс дейсіздер ғой мында жазып кете салайын оны мысалға міне тангенс фи ол мына үштің екіге қатынасы ғой міне үш бөлу екі осыдан фи ді табатын болсаңыздар ол арктангенс үш бөлу екі яғни кері тригонометриялық функциялар бұл жерден де тура солай міне рктангенс игректің иксқа қатынасы ал енді келесісі осы орналасуына байланысты екіншісі пи дан азайтастыр. міне пи азайтылған арктангенс, y игректің X қатынасы бұл қай кезде егер 0 нөлден кіші болса және Y үлкенне тең 0 болса онда осыны бірден жазып кете салайын осыны кестеретінде өздеріңіз келе жазып болады егер бірден келтіруді ұмытып қалатын болсаңыздар мектептегі тригонометрияларыңыз сәл ұмытып қалған жағдайда осы кестені жаттап алыңыздар ал енді келесі екі пи азайтылған арктангенс игректің икс қа қатынасы бұл жерде неліктен модуль алдық өйткені мынау иксіміз теріс сан болып қалатын болса онда сәйкесінше мына арктангенсті де табатын кезде оны яғни yani, модуль қалыңыздар. одан кейін барып пи дан азайтасыздар сол мен. бұл қай кезде икс оң және Y теріс болса ал енді келесі жай ғана пи бөлінген 2, егер x0ге тең y 0 нөлден үлкен болса ал енді екі градус ол X тең нөл 0 нөлден кіші болса мен міне берілген комплексаның аргументін табатын кезде міне осындай дербес жағдайлар бар осыны ескере салсаңыздар болады немесе бұны ба? жалпы мынау мына р тангенс x ретінде табуға болады бірақ ол жерде сіздер тригонометрияны жақсы білсеңіздер оны таба аласыздар сонымен бастайық Бағана жазып кеткен енді бір комплекс сандарымызға тоқталайын мен қазір бізге мына комплекс сан берілсін z тең екі қосылған и енді осы мына берілген комплекс санды тригонометриялық түрде жазыңыз дейді оны жазу үшін онда мен ең бірінші бұның ә, несін табамын ғой модуль Z модуль Z түбірдің астындағы ең бірінші бұның нақты бөлігі мынаны былай жазайық иә міне Резет, яғни нақты бөлігі екіге тең ал imz деп отырғанымыз мына иға көбейтіліп тұрған сан ғой i ға бір ғана көбейтіліп тұр демек онда бұның жорамал бөлігі бірге тең екен сонда мына модуль зет дегеніміз нақты бөлігінің квадраты және жорамал бөлігінің квадраттарының қосындысы сонда екінің квадраты қосу бірдің квадраты төрт төртке бірді қосамыз түбірдің астындағы бес болады екен ал бұны таптық ал енді келесі бізге нен тау керек фи ді табуымыз керек қой аргумент зет яғни аргумент зет деп отырғанымыз міне мына кестеге қарайсыздар екеуі де оң ғой икс та оң игрек те оң он. демек онда ол жай ғана арктангенс игректің иксқа қатынасы екен онда мында жазайық ол арктангенс игрек тің икс қатынасы дейді бұл жерде игрик деп отырғанымыз міне мынау ал икс деп отырғанымыз мынау сонда бірдің екіге қатынасы яғни мынау арктангенс екіден бір болып тұр әрине бұның енді мәнін табатын болсаңыздар яғни қандай бұрыш екендігін табу үшін ә, ол үшін ана брадис кестесін қолдансақ болады сонда мынаны жазайық z тең түбір асты бес көбейтілген косинус мында арктангенс екіден бір қосылған i көбейтілген синус мында 2 екіден бір сонымен міне мына берілген комплекс санды тригонометриялық түрде жазсақ ол мынаған тең екен ал енді мен қазір мына есебімізді сіздерге түсінікті болу үшін қарапайым біреуін алайықшы мысалға түбір асты үш ә, және түбір асты екімен келсін z тең мысалға түбір асты үш қосу и деп жазайын немесе бұны минус дейікші міне минус и бұны не үшін алдым мысалға ә, егер бұның алымында бөлімінде екіге бөлсеңіздер тібр 3 үш екі және екіден бір деген косинус пен синустардың мәндері бар ғой ал бастайық онда модуль Z. модуль Z дегеніміз түбірдің астындағы түбір асты үштің квадраты қосылған минус бірдің квадраты мынау үш мынау бір демек онда ол түбір асты 4, сонда бұдан екі шығады екен яғни мынау берілген комплекс санның ұзындығы екіге тең ал енді келесі бізге аргумент z табамын ғой немесе оны фи десек те болады аргумент z x on y теріс. Қарайыстыр мені. x on y теріс демек 2 пи дан азайтастыр. Мұнда жазайын ол тен 2 пи азайтылған арктангенс y-тің x қатынасы. Яны минус 1-ді мұнаған бөлесіздер. Және де ол қандай деп тұр назар адырсаңыздар. Модуль ғау. Міне, минус бір бөлінген түбірасты 3- ал ол екі пи азайтылған арктангенс. мынау қандай түбір асты үш бөлінген үш енді тангенс қай кезде түбір асты бөлінген 3-ке тең болады бұл кестені ұмытып қалған жағдайда не істейсіздер Тангенс еске түсіріңіздер тангенс деген синустың косинусқа қатынасы міне егер мысалы анау тангенстің кестесін білмесеңіздер тангенс мысалға пи ол дегеніміз синус фи бөлінген косинус фи Ал енді осын еске түсіретін болсаңыздар, түбірас түш бөлінген 3 деп тұр ғой. Демек міне, 1 бөлінген түбірас түш. Демек онда бұл нұр қалай жасақ болады. Бұл сонда синус, мысалға 30-да 2-ден 1, яғни мұнау 30 градус қатен. Міне мұнау түбірас түш бөлінген 3 дегеніміз 30 градус қатен ғой. Мысалға мұнаны біз нешеге кетен тангенс фи, а, бір бөлінген түбірасты үш кетен десеңіздер. Бұны мен тағы да бұлай жасам болады ғой, міне екіден бір бөлінген түбір асты үш бөлу екі десек болады де, иә сонда екі мен екі қысқарып көтетте, де бір бөлінген түбір асты үш тұр яғни ол синус қай кезде екіден бір 30 градус демек онда міне мұнаның мәні сіздерде мұнау 30 градусқа тең енді бұны пи арқылы жазсаңыздар пи деген 180, сонда пи бөлінген 6 тең ал жазайық сонда бұл тең екі пи азайтылған пи бөлінген алты енді ортақ бөлімге келтірсеңіздер 11 π бөлінгі 6. Яғни мұнан енді градустық мәнін есептейтін болсаңыздар, 30, 30-ды көйтсеңіздер, яғни мұнау 330 градус болып тұр. Шынымен де енді тек серп бұрек, мұна фи 30 градусқа теңдеп тұрмыз ғой. Онда мен сәйкесінші қазір косинус фи және синус филарды есептейін. Косинус фи, а, онда бұл, яғни косинус 330 градус болып тұр ғой. Сонымен енді мұнан есептейтін болсақ, мұна косинус 330 градус сеп Бұны мен 360 азайты 30 десем болады. Сонда бұл косинус 2π азайтылған 30 градус. Ал енді косинусының несін еске түсірек таңбасын. Бірмен ол 4-ні шеректе демек онда бұл косинус 30 градус, ал ол түбірасты 3 бөлі 2 кетен. Тура осылай енді синус 330 градус еске түсірек, яңи ол да 360 азайтыл 30 десек, ол бірақ қандай 4-ні шеректе таңбасы теріс, демек онда бұның мәні 2-ден 1 болады екен сонымен міне бізге керек мәліметтің бәрі бар демек онда мына бастапқы берілген комплекс санды тригонометриялық түрде жазсақ ол тең бағанағы формуламыз бойынша модуль зет екі одан кейін косинус фи ғой яғни аргумент сет, аргумент сетіміз қанша болды 11 бір пи бөлу алты міне он бір пи бөлінген алты қосылған i көбейтілген синус 11 бір пи бөлу алты міне көріп отырғандарыңыздай енді мұны қайтадан ашатын косинус он бір пи бөлінген алты түбір үш екі сонда міне екі мынау түбір асты үш бөлу екі көбейтілген мында ешқандай не жоқ қосылған ай көбейтілген бұл минус бір бөлу екі енді сәйкесінше екіге көбейтсек бөлімінде екілермен қысқарады да бұл түбір асты үш азайтылған и тең болады сонымен міне мына бастапқы берілген комплекс санды тригонометриялық түрде жаздық ол мынадай түрде болады екен міне екі косинус он бір пи бөлу алты қосылған ай синус пи бөлінген алтыға тең болады екен енді осыған байланысты тағы бір ең қарапайым біреуін бастайық ол мынадай болсын қазір мынаны былай бөліп тастайын ә, бұл енді мына берілген z тең түбір асты екі қосылған түбір асты екі и болсын ал енді осыны шығарайық модуль Z, түбір асты екінің квадраты екі қосу екі сонда ол бәрібір екіге тең енді аргумент Z табайық Ой, арктангенсі деп қойымға. Аргумент Z. Бұл аргумент Z табатын болсақ, ұм, бұл, яғни, екі өде оң, демек, ол арктангенс егеріктің екіс қатынасы. Яғни, мұны екен бөлсеңіздер, арктангенс 1, сонда бұның мәні арктангенс 1. Яғни, ол P бөлінген 4 кетен бұлдыр, яғни 45 градус. Демек, онда бірден жазам, Z тен, мұны модул Z көбейтілген, косинус фи қосылған ай, синус фи міне мынау ғой фи деп отырғанымыз енді орнына қоятын болсақ сонда 2 косинус 45 градус қосылған ай синус 45 градус 45 деген екі мынау түбір 2 екі бөлу екі, бөлі екі бөліміндегі мен мына сырттағы екі қысқарып кетеді де мына бастапқа берілген комплекс санын шығады екен сонда көріп отырғандарыңыздай мына комплекс санды тригонометриялық түрде жазу ондай қатты қиын емес екен яғни бұл жерде ең бастысы мектеп кезіндегі тригонометриялды тригонометрияны жақсы білсеңіздер болғаны екен ә, енді келесі муавр формуласы деген бар бізде соны жазып кетейін ә, муавр формуласы муавр формуласы муавр формуласы деген ол мынадай екен мысалға бізге z тең X қосылған и e, y деген комплекс сан берілетін болса мына z тің n дәрежесі дегеніміз сәйкесінше x қосылған y игректің n дәрежесі ғой енді оны былай жазса бұны өте табудың жол оңай ә, табудың жолы екен яғни міне модуль z бұны бағана жаздық қой кез келген комплекс санды біз мынадай тригонометриялық түрде жаза аламыз дедік сонда муавeр формасы деген мына зеттің n дәрежесін табатын болсаңыздар міне зетің n дәрежесі сәйкесінше мынаның n дәрежесі екен модуль z тің n дәрежесі ал мына жерде сәл ескеретіміз n фи қосылған i синус n фи сонда бұдан не байқадыңыздар бұл жерде мына z деген комплекс санды сіздер мынадай тригонометриялық түрде жазып алсаңыздар соның n дәрежесін табатын болсақ ол сәйкесінше мына аргумент ә, модульдің N дәрежесі ал мына косинус пен синустардың просто неге көбейте салады екенсіздер аргументтің нға бұған енді мысал қарастырайық бізге мынадай сан берілсін z тең бір қосылған идің ә, міне былай бір қосу и берілсін енді бізге айтады Z квадратты есепте дейді онда ол бір плюс и дің квадраты онда а плюс б ның квадраты бойынша бір қосу екі и азайту бір ол сонда жай ғана екі и ға тең болды енді қазір сіздермен бұны енді тригонометриялық түрде жазылайық. тригонометриялық түрде жазатын болсақ а, бұны мен қазір бір бір емес басқаша жағып жазайыншы тригонометриялық түрде оңай жазылатындай қылып қазір тура жаңағдай, мынаны аласайық салайықшы түбір асты екі қосылған түбір асты екі и деп бұны біз тригонометриялық түрде жаздық қой ол косинус пи бөлінген төрт соған тең болды ғой ze тең екі көбейтілген косинус пи бөлінген төрт қосылған ай синус пи бөлінген төрт дедік енді осының біз кез келген дәрежесін таба береміз жаңағы квадраттан бастайтын болсақ зет квадрат деген мынаны квадраттасақ екі қосу екі и азайту екі ол сонда екі и тең болады міне а квадрат плюс екі дейді тоқтаңыздар екі аб десе онда мында төрт болады мынау төрт сәйкесінше немесе бұны қазір сіздерге түсінікті ол үшін былай жасайын бұл тең түбір асты екінің квадраты қосылған екі еселенген түбір асты екі түбір асты екі и қосылған түбір асты екі и дің квадраты дедік түбірасты екінің квадраты ол екі мынадан плюс төрт и азайту екі и, и тең төрт и екен ал енді осыны муавр формуласы бойынша z н дәрежесі деген ол мынаған тең қой ал есептейік онда мынадан сонда Z квадрат деп отырғанымыз екінің квадраты келесі косинус пи бөлінген төртті қаншаға көбейтеміз міне N н N деген өніміз екіге тең ғой демек екіге көбейтетін болсақ мынаны екі көбейтілген пи бөлінген төрт қосылған I синус екі көбейтілген пи бөлінген төрт дейміз мынау төрт мына мен мынау қысқарып 90 градус береді косинус 90 нөлге тең синус 90 бірге тең бірді иға көбейтсек идің өзі шығады сонда көріп отырғандарыңыздай кез келген комплекс санның n дәрежесін табатын болсаңыздар оны мынадай тригонометриялық түрде жазып алыңыздар да мына, мына муавр формуласын қолдана салыңыздар муавр формуласы осы міне көріп отырғандарыңыздай бұны енді мысалға қандай Ө, сіздерге қазір бір көрсетіп кетейін дегенім мысалға синус фи косинус филардың мысалға синус екі фи синус үш филарды осы муавр формасы арқылы теңестіре салсақ болады сонымен көріп отырғандарыңыздай былай қылып ашатын болсаңыздар да мына екеуі бір біріне тең болып тұр ғой кәдімгі дәрежесін ашсаңыздар да былай шығарсаңыздар да мен қазір бір ком, ә, не жазайын мысалға з тең бағана айттық қой косинус фи қосылған ай синус фи түрінде жазамыз деді қой бұл жерден енді мен мына модуль зет бірге тең деген шартты қосайын яғни мына берілген комплекс санның модулі бірге тең болсын енді осыған байланысты біз қазір осының квадратта екі жағында Z квадрат ол тең косинус квадрат фи қосылған екі еселенген Мұнау синус фи косинус фи көбейтілген и азайтылған синус квадрат фи сонымен бұның нақты бөлігі қайсы жорамал бөлігі қайсы екен бөлік бөлік жазып қояйын міне косинус квадрат фи азайтылған синус квадрат фи деген бұл бұның нақты бөлігі қосылған екі еселенген дегенді мен синус 2 фи деп жаза салайын иә міне мынау синус 2 фи көбейтілген и ал енді бағана естеріңізде болса міне мысалға сіздер косинус фи плюс ай синус фи түрінде жаза аласыздар ғой яғни комплекс санды егер оның ұзындығы бірге тең болатын болса міне сонымен міне мына шарт мынау мына жерден бастап басқа есеп бастадым мен қазір сіздерге міне модуль зед бірге тең болсын деген шарт ол қандай мысалы түбірасты мысалғабр түбір асты үш бөлу екімен мысалға екіден бір деген сияқты бірақ олардың квадраттарының қосындысы бірге тең болу керек міне мына шарт орындалу керек ал енді осыны мен қазір тағы да бағанағы сіздерге айтқан муавір формасы бойынша есептейінші міне мынаны moвр формасы бойынша есептейтін болсақ модуль зеt бірге тең болғандықтан бірдің квадраты ол бәрібір өзіне тең сонда бұл косинус екі фи қосылған а синус екі фи сонда көріп отырғандарыңыздай мына екеуі бір біріне тең деп айтсақ болады ғой міне мына екеуі бір біріне тең екі комплекс сан бір біріне тең болу үшін олардың сәйкесінше нақты бөлігі нақты бөлігіне жорамал бөлігі жорамал бөлігіне тең болу керек міне нақты бөлігі нақты бөлігіне жорамал бөлігі жорамал бөлігіне тең болу керек шынымен де көріп отырғандарыңыздай косинус екі фидің мәні квадраттарның айырымы ғой ал синус екі фи дегеніміз міне екі еселенген синус фи косинус фи екен ал енді бұл сәл түсініктірек болу үшін мынаны былай істесек те болады бұл яғни мынау косинус екі фи үш фи төрт фи алты фи дегендерді міне осылай келтіре салсаңыздар болады мысалға мен қазір зеттің үш дәрежесін есептейін иә зеттің үш дәрежесін бірден мынау муавр формасы бойынша есептейтін болсақ модуль зеттің үш дәрежесі келесі косинус 3 фи қосылған а синус 3 фи ғой ал енді бізде модуль зет бірге тең болғандықтан онда бұл косинус 3 фи қосылған ай синус 3 фи ал енді мына зеттің үш дәрежесі дегенді мен тағы да басқаша куб бойынша ашсам болады ғой міне косинус фи қосылған i синус fи дің үш дәрежесі бұған сіздер муаврді қолданып бірден мына үшті аргументіне көбейте салсаңыздар болады немесе кәдімгі кубты аштаңыздар болады яғни а плюс кубы деп отырғанымыз мынау косинустың үш дәрежесіндегі фи қосылған үш еселенген косинус квадрат фи мында синус фи көбейтілген ай, қосылған үш еселенген косинус фи мынау синус фидің квадраты көбейтілген и ал идің үш дәрежесі дегеніміз дейске түсірейік ол минус иға тең болады сонда бұл жерден азайтылған синус фидің дәрежесі ой мынаны қате жазып қойдым ғой міне синус фидің үш дәрежесі сонымен бұның нақты бөлігі қайсы жорамал бөлігі қайсы екен соған тоқталатын болсақ бұл жерден қазір мынау бізде не болды а міне мына жерде квадратын ұмытып кеткен екен ғой иә сонымен бұның қазір енді нақты бөлігін теріп алатын болсаңыздар нақты бөлігі ол мынау косинус үш фи азайтылған үш еселенген косинус фи азайтылған мына жерде көбейту синус фи дегеніміз міне квадрат фи бұл бұның нақты бөлігі болып тұр ал енді бұның жорамал бөлігіне тоқталатын болсақ міне қосылған үш косинус квадрат фи мыннан синус фи азайтылған синус куб фи міне көріп отырғандарыңыздай сонда косинус фи синус үш фиді табатын болсақ міне косинус үш фидің мәні мынаған тең болады міне ал енді синус үш фидің мәні мынаған тең болады сенбесеңіздер өздеріңіз ашып көрсеңіздер болады мынаны косинус фи ә, қосылған екі фи деп яғни косинустың аргументтерінің қосындысына келтіресіздер міне бұл яғни бұны қарастырып отырғанымыз муавр формуласы міне бұл яғни комплекс санның n дәрежесін есептеу так қазір мынаған байланысты есептер бар ма екен бір қарап жіберейік так иә бар екен міне муавр формуласын қолдануға байланысты жазайын минус бір қосылған и дің бес дәрежесі дейді ал енді келесі бір азайтылған алты идің бірі минус и дің алты дәрежесі екен сонымен міне бұна берілген комплекс санның дәрежесін анықтаңыздар дейді сонымен бұны шығаратын болсақ қалай істейміз бұны шығару үшін міне Ең бірінші мұнаны мен қазір тригонометриялық түрде жазу ғой. Мұнаны Z1 деп белгілейік, мұнаны Z2. Сонымен Z1-дің модулін табатын болсақ, ол түбірасты 2-ге тең. Ал енді келесі. Түбірасты 2-ге тең болды ғой, яғни квадраттардың қосындысы. Енді осыған сәйкесінше φ-ді табайық. φ дегеніміз x теріс y 10. Міне бағана жазып берген кестен қарайсыздар. x теріс y 10. Міне мынау x теріс y оң, демек онда ол p бұл p азайтылған арктангенс екен. Мінің бұл тең p азайтылған арктангенс 1. Яғни p-дан азайтамыз, p бөлінген 4-ті, сонда бұл 3p бөлінген 4. 45-135 градус болып тұр ғой. Яғни екінші ректе косинус теріс, синус оң болып тұр. Міне, бұны таптық. Енді сонда мен z 1-ді жазатын болсам, түбір асты 2, мұнау косинус үш пи бөлінген төрт қосылған i синус үш пи бөлінген төрт болып тұр сонымен осының бес дәрежесін есептеңіз деп тұр ғой мынау міне зе бірдің бес дәрежесі сонымен зt бірдің өзін табатын болсаңыздар оны тригонометриялық түрде жазып алыңыздар яғни мына дәрежесін шығармас бұрын мына комплекс санды тригонометриялық түрде жазып алуымыз керек екен бұл дұрыс сұрақ болу үшін міне былай қалдырайын мынаны мен қазір өшіре тұрайын оны былай істейікші міне z бір минус 1 қосылған иға тең дедік. Сонымен осын тригонометриялық түрде жаздық. Енді осы жерден бағанағы сіздерге айтқан Z1-дің 5 дәрежесін табуға кірісетін болсақ, түбір 2-нің 5 дәрежесі, мұнда косинус 15π бөлінген 4 қосылған i синус 15π бөлінген 4 екен. Енді осын сәйкесінше мәнін табатын болсаңыздар, мұна жерден он бес би ары қарай радис қолдансаңыздар сонда мынаның бес дәрежесін тапқанмен бірдей болады екен сонымен міне муавр формуласы не үшін керек десеңіздер осыны табу табатын кезде керек екен так енді біз сіздермен комплекс саннан түбір алу формуласына келейік комплекс түбір алу ол қалай комплекс түбір алу дегеніміз мысалға Z деген комплекс сан берілетін болса X қосылған и e. Y енді осы жерден мына n реткі түбір z ол тең мынау n реткі түбір модуль z ал енді келесі косинус фи қосылған 2 πk бөлу қосылған i синус фи қосылған 2 πk бөлу бұл жердегі k деп отырғанымыз нөлден бастап n минус бірге дейін ал енді бұл сұрақ туындайды ғой бұл не нәрсе деген енді соны қазір түсіндірейін сіздермен сонымен міне мынау z тең X плюс түрінде жазылатын болса осы комплекс түбір алу ал бастайық онда қазір онда бұған байланысты мысалын шығаратын болсам мысалға бізде бұндай есептерді қалай шығарамыз қазір бір мысал тауып алайын бұл махметжанов кітабындағы бірде жүз сексен жетінші есеп екен мында сөйтіп есептің нөмірін жазып отырайын мынау үшінші реткі түбір минус и дейді сонымен міне көріп отырғандарыңыздай осының мына үшінші реткі түбірін тап деп тұр ғой ол үшін біз ең бірінші z деген санымызға тоқталайық z ол минус бір тең болып тұр ғой яғни мына комплекс санымыз x 0-ге тең болып тұр, е? Назар аударсаңыздар, міне. x 0-ге тең, ал y минус 1-ге тең болып тұр. Бұның мәнін қалай табамыз? Бағанағы жазып кеткен кестем бойынша, міне x 0-ге тең, y 0-ден кіші болып тұр. Демек, онда бұл кезде біз фи-ді табатын болсақ, фи деген ол бірден 3π бөлінген 2-ге тең болады екен міне бұл мына кестеге сүйеніп таптық қой x нөлге тең y теріс яғни екі жүз градус сонымен міне фиді таптық демек онда мына берілген комплекс санды тригонометриялық түрде жазсам z тең айтпақшы модуль зетті тауппаппын ғой модуль z, нөлдің квадраты қосу бірдің квадраты бірге тең демек онда бұл косинус 3 пи бөлінген екі қосылған синус үш пи бөлу екі яғни мына берілген комплекс санды тригонометриялық түрде жазсаңыздар мынау екі 270 қой косинус 270 градуста нөлге тең ал синус 270 градуста минус 1 тең енді осының бізде үшінші реткі түбірін табыңыз деп тұр ғой яғни үштен бір дәрежесі да үшінші рет демек онда оны табатын болсақ н дегеніміз нешеге тең болып тұр жазайын N үшке тең болып тұр демек онда k деген циклымыз нөлден екіге дейін барады сонда k сонымен міне мынадан бастаймыз бірінші түбір яғни мында жазайық к 0 тең болған кездегі мәні неге тең екендігін немесе міне мынаа жерге жазып кетейін зет деп тұр міне үшінші реткі түбір минус и ол дегеніміз модуль зет бірге тең болды сонда мында бірдің мынандай үшінші рет түбір бір енді келесі мына жақтан косинусты жазамыз ғой міне қазір мен жазайын косинус фи дейді пи таптық екі жүз сонда міне 3 пи бөлінген екі қосылған екі пи ка бөлі ended. қой эн деп отырғанымыз неше мына үшке тең келесі қосылған мұна жабамыз Ай синус 3 пи бөлінген екі қосылған екі пи ка бөлінген үш мен түгелдей міне мына жерден жақшан жабамыз мынау аргумент сонда көріп отырғандарыңыздай мына минус и дің үштен бір дәрежесін табатын болсаңыздар яғни үшінші түбірін табатын болсақ онда ол міне к дегеніміз нөл бір екіге тең болатын үш түрлі жағдай шығады екен олай болса к ның нөлге тең болатын жағдайын табайық біз k тең міне мұнда жазасыздар k тең нөл k нөлге тең болатын болса онда бұл неге тең болады міне к ның орнына сіздер мында нөлге нөлді қоясыздар сонда мынау бәрібір бірге тең сонда бұл косинус мынау нөл мынау жоқ сонда үш пи ні 3 үшке бөлсеңіздер пи бөлі екі шығады пи бөлі екі қосылған i синус пи бөлі екі бұл сонда жай ғана иға ға екен ал енді келесі, k ның бірге тең болатын жағдайы k бірге тең болса мына k ның орнына бірді қоясыздар мынау бәрібір бір оны ескермей қойсақ болады сонда косинус мынауымыз 270 градус, қосылған бірге теңдесек 360 градус. Бөлі үш, қосылған ай, синус 270 градус. Қосылған 360 градус, бөлі үш. Енді бұны басқаша есептейтін болсақ. Мұнау 90, 120, сонда косинус 210 градус. Қосылған ай, синус 210 градус болып тұр ғой Ал енді бұлардың мәнін есептейтін болсақ, келтіру формасы бойынша косинус 180 қосылған ә, 30 дейміз. Косинус 180, яғни ол бізде қандай? Пи ғой. П-ға Пи еселі болып тұр, мына Пи қосу 30 десек, онда ол таң басын ғана өзгертеді, атын өзгертпейді. Косинус 30 градусқа тең. Келесі синус 180 қосылған отыз дейміз ол жерден де таңбасын өзгертеді да атын өзгертпейді сонда минус и синус отыз градус косинус отыздың мәні минус түбірасты 3 үш бөлу екі азайтылған бір бөлінген екі и екен міне сонымен бұның екінші түбірін таптық ал енді келесі ә, мына мәнін дегенде екінші мәнін таптық ал енді келесі к ның екіге тең болатын жағдайын шығарасыздар ғой міне k нөлден екіге тең дедік мында жазып кетейін міне к екіге тең демек онда оны табатын болсақ міне косинус тура жаңағыдай ғой мына к ның орнына енді сіздер екіні қойып шығасыздар да ары қарай есептей саласыздар онда оны мен сіздердің өздеріңізге қалдырайын есептеуді ал енді міне көріп отырғандарыңыздай бұл ондай қатты қиын емес екен енді осыған байланысты мысалға мынадай есеп болсын барлық түбірлерін табыңыз деген x-тің, мысалға, x-те отырғанымыз минус 32-нің 5-тен 1 дәрежесі осын. Яғни осының барлық түр, ә, несін түпірдің табыңыз дейді. Бұны бастамас бұрын, бұлай жазайын үшін біне. x-тің 5 дәрежесі, мұнан x-тің 5 емес 4 дәрежесі дейін, қосылған 16 тен 0 дейді. Осының барлық түрлерін табыңыз дейді. Бұлай шайтқанда, мысалға, біздің мұна берілген тенгеуіміздің дәрежесі 4 болса, онда бұның 4 түбір болу керек бұны шығарған кезде көбінесе былай жазып кетіп жатады мысалы икстің төрт дәрежесі минус он алтыға тең дейді да сонда икстің квадраты ол плюс минус төрт иға тең дейді енді осыдан ары қарай шығаратын болсақ мынау тағы да ары қарай кету керек қой яғни жалпы төрт түбір шығу керек сонымен бұны енді ары қарай есептейтін болсақ енді осыдан икстің таза өзін табатын болсақ яғни төртінші дәреже демек онда бұны табатын болсақ бұл мынау төртінші ретке түбір минус он алты болады демек бұны енді ары қарай есептеу үшін бағанағы міне мына есепті шығарғанымыз сияқты соны пайдаланамыз олай болса бастайын сонымен біздің мына берілген комплекс санымыз Z деген минус он алтыға тең деп жазайын міне мынау минус он алтыға тең болып тұр ғой z минус он алтыға тең X минус 16 алтыға тең ал y 0 нөлге тең болып тұр енді осыдан модуль z ді табатын болсақ ол бізде 16 алтыға тең ал енді фи ді табатын болсақ x теріс y нөл Мына жерден қарайсыздар, бағанаға жазып кеткен. X теріс Y 0 деп тұр емі X теріс Y 0, мынаның мына екіншісі P аз айтылған арктангенс Y ден X -қа қатынасы дейді. Олай болса жазатын болсақ, мынаны міне P аз айтылған арктангенс 0-дің мынаған қатынасы дейді, ол бәрі 0, арктангенс 0 0-ге тең, сонда бұл P ға тең болып тұр. Демек, онда мына -16 деген санды мен комплекс сан арқылы жазатын болсам, тригонометриялық түрде ол қандай екен 16 көбейтілген косинус пи қосылған i синус мына жерде пи ға тең екен шыныменде пи дағы мәнін есептесек синус 180 0, косинус 180 минус 1, мына екеуін көбейтсек минус 1 шығады сонымен ал енді ары қарай есептейік міне бұны тригонометриялық түрде жазып алдық ал енді осының міне n дегеніміз төртке тең болып тұр бағанағы мына жазған формуламызды пайдаланамыз міне модуль z косинус фи плюс ек пи ка деген соны жазып қояйын соны мен міне төртінші реткі түбір мына зеттің яғни төртінші реткі түбірдің төрттен бір дәрежесін табатын болсаңыздар міне ол сонда төрт сан шығады деген сөз ғой біріншісі модуль z тің міне төрттен бір дәрежесі келесі косинус пи қосылған екі пи к болады қосылған да ай синус p қосылған 2p k бөлінген 4. Ал енді бұл жердегі k дегеніміз қандай? 0, 1, 2, мынау 3 ке дейін. Яғни мына 4-тен бірді азайтқанға дейін ғой. Ал енді бастайық. k 0 ке тең болса. Онда x 1 дегеніміз бірінші түбірі ғой. Бұлай шайтқанда міне, мына 4-ші дәрежелі теңдеудің түбірлерін тауып отырмыз. k 0 ке тең болса, онда оның бірінші түбірін табамыз. k-ға 0-ды берейік. Сонда мына модуль z орнына мен бірден нені жазып кете алмаймын ба? 16-ны, иә? Сонда міне мынау 16, 16-ның 4-тен 1 дәрежесі дегеніміз ол 2 ғой. Сонда бұл 2 көбейтілген k 0-ге тең дедік. Онда π бөлінген 4. Түбір асты 2 бөлінген 2 қосылған i синус деп отырғанымыз, ол да түбір асты 2 бөлінген 2. Бұл жерде енді 2 екі мен 2-ні қысқартып жіберсек, түбір 2 қосылған 2i екен оны өздеріңіз көздеріңізді жеткізіп көрсеңіздер болады яғни мынаны қазір төрт дәрежеге шығаратын болсаңыздар оның мәні минус он алтыға тең болады ал енді келесі к ның бірге тең болатын жағдай x1 ол бәрібір екі көбейтілген екі пи мынаны бөлетін болсаңыздар сонда былай есептеймін, мен қазір косинус так мынау екі пи мынау пи сонда үш пи бөлу төрт болып тұр ғой қосылған i синус 3p бөлінген 4 дейді. Ал енді осы 3p бөлінген 4-тің мәнін есептейтін болсақ, 180 градус, оны 4-ке бөліп, 3-ке көйтсеңіздер, 135. Яғни, екінші шеректе екінші еректе косинус-тің мәнін теріс болады, сонда бұл 2 минус түбірасты 2 бөлінген 2 қосылған, түбірасты 2 бөлінген 2 и болады екен. Ал енді жақшан ашырсек, минус түбірасты 2 қосылған, түбірасты и болады міне екінші түбірін таптық ал енді к ның екіге тең болатын жағдайын табатын болсақ бұл мынау икс екі ғой мынау үш сонда бұл екі көбейтілген қайтадан мынаны есептейсіздер косинус к қаншаға тең дедік екі демек онда бұл төрт пи мынамен бес пи сонда мен бұны енді осылай пилар күйінде қалдырайын бес пи қосылған а синус бес пи бөлінген төрт әрине бұл жерден енді кестені пайдаланып бес пи бөлінген төрт мәнін қоя салсаңыздар шығады келесі к ның үшке тең болатын жағдайы онда төртінші реткі түбірі төртінші түбірі дегенде ол косинус 6, сонда бұл жеті пи бөлінген төрт қосылған ай синус жеті пи бөлінген 4 екен мына мына бес пи бөлінген төрт және жеті пи бөлінген 4 деген мәндерін қоя салыңыздар косинус пен синустың сонда мына x тің төрт қосылған 16 деген мына төртінші дәрежелі теңдеудің түбірлерін таптық деген сөз міне толықтай төрт түбірін табамыз былайша айтқанда теңдеу нешінші дәрежелі болады соның түбірлері сонша түбірі болады деген сөз ғой мысалға мына біреуден бастайық көрсетіп кетейін мысалға x тің үш дәрежесі қосу бір деген мына теңдеуді шығаратын болсаңыздар Бұл көбінесе біз былай ғана жазып саламыз ғой мына X қосу бір яғни yani, кубтардың қосындысы дегенде x квадрат азайтылған x қосу бір бұл нөлге тең дейміз иә сонда бұны нөлге теңестірсек бұның бір ғана түбірі бар яғни ол минус бірге тең деп жазып кете саламыз яғни былай ғой ик куб минус бірге тең деп бұдан x тең минус бір дейміз негізі ол дұрыс емес екен енді бұның тағы да ары қарай шығаратын болсаңыздар комплекс түбірлері бар екен оны шығару үшін міне мынаны жеке жеке теңестіресіздер сонда мына иx квадрат минус ик Ө, плюс бірді нөлге теңестіретін болсаңыздар оның қалған екінші және үшінші түбірлерін табады екенсіздер ал енді есептеп көрейік онда осының барлығы үш түбірін табайық сонымен міне мынау осылай шығарсақ бір ғана түбірін табамыз негізі мектепте шығарғанда оның тек қана бір ғана шешімі минус бір деп айтамыз иә ал енді шығаратын болсақ X тең минус бір яғни жеке жеке нөлге теңестіретін едік қой тең нөл келесі x квадрат минус x қосылған бір тең нөл деп Ал енді осын шығаратын болсақ, сонда бұдан x тен минус 1. Ал енді мұнан шығарайық. x3, x4, x2 және x3 дейік. Ол 1 плюс минус түбірден астында b квадрат минус 4 атсы. 1 аз айтылған 4 бөлінген 2 десек. Сонда бұл 1 плюс минус түбір асты 3i бөлінген 2. Яғни мұнауымыз 2-ден 1 плюс минус түбір асты 3 бөлінген 2i боптыр сонымен міне мына берілген үшінші реткі дәрежелі теңдеудің мынадай үш түбірі болады екен минус бір екіден бір плюс минус түбір асты үш бөлу екіден түбір асты үш бөлу екі и деген ал енді осыны тура жаңағы мына формула арқылы есептеп көрейік көзімізді жеткізіп нақты сонымен бұны шығаратын болсақ бұл дегеніміз міне ик куб ол минус бірге тең болады да иx деп отырғанымыз минус бірдің мынандай үштен бір дәрежесі ғой осының енді барлық түбірлерін табатын болсақ мына минус бірді комплекс сан түрінде жазуымыз керек бұны бағана шығармадық па ба? біз а міне шығарған екенбіз ғой к нөлге тең болатын болса а бұл минус и екен бұл жерде ал бізге керегі минус бір ғой демек онда мен қазір мынадай түрде жазам. z деген комплекс сан минус бірге тең X минус бір игрик нөлге тең дедік сонымен енді бұның фиін табатын болсақ бұл 270 немесе 3 бей бөлінген. Бұл 4 бей бөлінген. Так, қазір. 3 бей бөлі 2 дегенде. Бізде қандай бөп тұрмыне? X теріс Y 0 қой. Бағанағы кестемізге қайты бұралайық мұне. X теріс. Мұне X теріс. Ал Y-ыңыз 0-ге тең бұп тұр. Демек, онда ол P-ға тең 180 градус. онда жазайық міне ол пи азайтылған ар тангенс еді ғой арк тенгенс нөл бәрібір нөлге тең болады сонымен мына z деп отырғанымыз модуль зетті таппаппын ғой айтпақшы модуль з бірге тең сонда ол бір көбейтілген косинус пи қосылған i синус пи. яғни мынауымыз косинус пи плюс жай ғана синус пи ға тең болып тұр сонымен енді осының үштен бір дәрежесін табатын болсақ міне бұл сонда мында жазайын косинус пи қосылған екі пи к бөлінген үш қосылған ай синус пи қосылған екі пи к бөлінген үш бұл жерде к деп отырғанымыз нөл бір екі бұны мен жаңа жазған жоқпын ба а бұл мына минус и ға екен ғой сонымен қазір міне тез тез табасылайық, онымен k тең нөл болса онда x бір деп отырғанымыз мынау нөл нөл косинус пи бөлінген үш косинус пи бөлінген үш қосылған i синус пи бөлінген үш пи бөлу үш деген 60 қой косинус алпыс дегеніміз 2-ден бір қосылған түбір асты бөлінген 2 i. сонымен назар аударсаңыздар міне біріншісі шықты иә плюспен енді k ның бірге тең болатын жағдайына тоқталайық сонда X 2 ол дегеніміз косинус к бірге тең онда мынау үш пи сонда косинус пи қосылған мына жерден i синус пи қой. мына k-ны бірді бергенде сонда мынауымыз 0 мынадан минус бір деген шығады бұл жерде минус бір деген түбіріміз бар міне назар аударсаңыздар минус бір екінші түбірі шықты ал енді келесі k ның екіге тең болатын жағдайын алатын болсақ онда X 3 дегеніміз сонда бұл косинус мында 5π бөлінген үш қосылған i синус 5π бөлінген 3 деген шығады. Мына қаның орнына 2-ні қойғанда мына 4π, 4π-ға π-ді қоссақ 5π, 5π бөлінген 3 болып тұр ғой. Ал енді сәйкесінде косинус 5π бөлінген 3 дегеніміз қанша градус екен? Соған бір тоқталып өтейік. π бөлу 3, яғни 180-ді бөлеміз 3-ке 60, 60-ты 5-ке өтсек 300 ғой. Былайша айтқанда міне 5π 3 дегеніміз бұл 300 градус. 300 градустың мәнін есептеу үшін оны мен екі пи азайту алпыс градус десем болады ғой сонда мынау косинус екі пи азайтылған алпыс ол кезде косинустың таңбасы оң болады да атын өзгертпейді бұл косинус алпыс градусқа тең ал енді синус екі пи азайтылған алпыс дегеніміз атын өзгертпейді таңбасын өзгертеді сонда бұл не болады азайтылған i синус алпыс градус ал косинус алпыстың мәнін есептейтін болсақ косинус алпыс дегеніміз екіден бір ал синус алпыс түбір асты үш бөлу екі міне түбірасты үш бөлінген екі и сонымен міне назар аударсаңыздар бұның барлық түбірлерін таптық міне бұл бағанағы былай ақ шығара салдық қой кәдімгі өзіміз білетін көбейткішке жіктеп жеке жеке нөлге теңестіріп яғни квадраттық теңдеуді тапсаңыздар да түбірлері бірдей екен немесе бағанағы сіздерге көрсеткен санның түбір алу формуласын пайдалана салсақ болады екен оны мен қазір қоршап қояйын мына жерден сол негізгі формуланы міне мынау ғой бізде мына жасылдың ішіндегі ал енді келесі комплекс сандардан түбір алуды қарастырдық ал енді келесі комплекс санның көрсеткіштік түрде жазылуы так ол қалай екен көрсеткіштік түрде дегеніміз сонымен біз бағана комплекс санның алгебралық түрде жазылуын қарастырдық оның атын айтпаған екенмін ғой алгебралық түрде деп алгебралық түрде дегеніміз ол міне мынау комплекс сан мынадай түрде берілсе ол алгебралық түрде берілген комплекс сан ал егер комплекс санымыз мынадай қазір міне модуль z косинус фи плюс а синус fи түрінде жазылса бұл тригонометриялық түрде берілген комплекс сан деп аталады ал енді қазір сіздерге жазатыным ол көрсеткіштік дәрі, ә, түрдегі комплекс сан екен ол ә, қалай көрсеткіш түрдегі деп отырғанымыз ол мынадай Z дегеніміз E-нің и e фи дәрежесіне тең екен Z тең модуль Z е e нің и e фи дәрежесі бұны ең тағда басқа басқаша бұл модуль Z көбейтілген косинус фи, қосылған i синус фи деген шығады сонымен бұл жүрден енді бізде эйлер формуласы деген шығады мына жерге жазып қояйын эйлер формуласы эйлер формуласы дегеніміз яғни бұл мына ұлы математик эйлердің атымен аталған яғни сол осыны зерттеген ғой міне i синус фи міне комплекс сандар ә, косинус фи плюс i синус фи дегеніміз мына енің и e фи дәрежесіне тең екен бұның дәлелдеуін мысалға сіздерге дәлелде деп келетін болса мұның дәлелдеу ондай өте қатты күрделі емес ол ә, мынадай екен ол үшін тейлор формуласын білуіміз керек тейлор формуласы дегеніміз яғни мынау Маклорен қатарына жіктей саламыз косинус пен синусты қазір онда бұның дәлелдеуін көрсете салайын ол үшін Маклорен ә, қатарлары деген бар оны ана туынды өткен кезде ол негізі осыдан кейін өтлетін тақырыптар ғой Маклорен қатары қазір онда мына жерден мен жазып кетейін жалпы маклорин қатары дегеніміз ол мынадай синусты мынадай шексіз қосынды түрінде жазуымызға болады мына фидің орнына x дейінші міне синус икс деп отырғанымыз x азайтылған x куб бөлінген 3 факториал келесі қосылған x тің 5 дәрежесі бөлінген 5 факториал қосылған тағы да сол сияқты кете береді яғни мынау мынадай n тең бірден шексіздікке дейін минус бірдің n қосылған 1 дәрежесі, x-тің 2n қосылған 1 дәрежесі, ал бұның бөлімінде 2n плюс 1-дің факториалы екен. Сонымен көріп отырғандарыңызда синус дегеніміз осыған тең деген екен. Ал енді косинус дегенші, косинус x де отырғанымыз ол бір азайтылған жұп дәрежелер. Назар одырсаңыздар, синус деген тақ дәрежелер, косинус де да жұп дәрежелер. 2 факториал қосылған x-тің 4 дәрежесі бөлінген 4 факториал азайтылған x-тің 6 дәрежесі бөлу 6 факториал. Бұны негізі алдағы оқыт өтетінде ақтып тағыңыз ұстан кейін. 0-ден шексіздікке дейін минус 1-дің n дәрежесі x-тің 2n бөлінген 2n факториал. Енді сәйкесінше бізде e-нің x дәрежесі деген бар. Осы ә, Маклорен қатарына байланысты. Қазір соңын жазып кетейін. міне е нің икс дәрежесі ә, косинус синустарды жаздық енді е нің иxс дәрежесіне тоқталатын болсақ міне е нің x дәрежесі дегеніміз 1 қосу x-тің x 1 дәрежесі бөлінген 1 факториал қосылған x-тің квадраты бөлу 2 факториал қосылған тағы да сол сияқты мынау н тең ден шексіздікке дейін x-тің n, n дәрежесі бөлу n факториал міне мынау экспоненданың жіктелуі яғни қатар шекс, шекс қосын түрде жазатын болсақ осыған тең ал енді мына екеуінің арасында қандай байланыс бар деген сұрақ туындауы мүмкін ғой сіздерге ал енді былай істейік мен қазір мына жерден мына синус икстардың барлығын иға ға көбейтіп шығайын яғни біз енді онда тар арқылы жазғандықтан онда біз үшін формуламыз мынадай түрде болады ғой е нің и x дәрежесі дегеніміз косинус икс қосылған а синус сонымен косинус х-ті былай жазайық та ал енді мына синус х-тардың барлығын ға көбейтіп шығайын сонда менде не шығады екен мына минус таңбасын мен қазір илар арқылы жазатын болсам мынау дің квадраты ал мынау алты дегенді мен идің алты дәреже минус бірді идің тағы да алты дәрежесі деп жазсам болады ғой міне мынаны мен бірінші косинус х-ті түрлендірейін бір Мұна минусты мен комплекс сан арқылы жазым одыр. Сонда x, e-дің квадраты бөлі 2 факториал десен болады. и дің квадраты бәрі минус бір. Ал енді келесі x, e-дің 4 дәрежесі бөлінген 4 факториал десен. e-дің 4 дәрежесі бәрі бір не кетен ғой? Бір кетен. Сонда мұнау өз шықтыр. Ал енді мұнау 6. Сонда қосылған x, e-дің 6 дәрежесі бөлінген 6 факториал десен бәрі үштен өзгөрбейді. Мұна e-дің алты дәрежесі төртке бөлгенде екі қалдық қалады сәйкесінше минус бірге тең сонымен бұл осылай кете берсін ал енді синустардың барлығын біз неге көбейтейін деп отырмыз иға көбейтейін деп отырмыз мында жазайын сонымен синус X мына и көбейтілген синус x ті мына тардың барлығын иға көбейтсек бұл сонда и x ал енді мына жерде и бар ғой демек онда минус и деп отырғанымыз идің үш дәрежесі сонда мен қосылған X идің үш дәрежесі бөлінген үш факториал қосылған мынау бес дәреже деп тұр ғой төртке бөлгенде бір қалдық болса онда ол неге тең идің бес дәрежесі бұл неге тең ғой идің өзіне тең икс идің бес дәрежесі бөлінген бес факториал сонымен көріп отырғандарыңыздай енді мына екеуін қосып жіберейік сонда міне косинус ик қосылған а синус иx деп отырғанымыз мынаны мен бірінші мынаны жазайын бір қосылған и икс міне былай зигзаг ретінде жазсақ келесі қосылған X, e дің квадраты бөлінген 2 факториал қосылған икс e дің 3 дәрежесі бөлінген 3 факториал міне келесі, қосылған икс e дің 4 дәрежесі бөлінген 4 факториал тағыда солай кете береді ал енді назар аударсаңыздар енің x дәрежесі дегеніміз міне X, X-дің квадраты X-дің N дәрежесі бөлі N факториал Ол жерде икстің орнында бізде xi e тұр демек осы жерден ақ эйлер формуласын дәлелдей болады сонда бұл е e нің и e x дәрежесіне тең көріп отырғандарыңыздай ондай қатты күрделі емес ең бастысы бұл жерде комплекс санды білсеңіздер жеткілікті екен сонымен міне косинус x, қосылған i синус иxс дегеніміз мына e нің и e x дәрежесіне тең екен сонымен бұл Эйлер формуласының дәлелдеуі міне Эйлер формуласы осылай шығарылады екен ал енді келесі сонымен комплекс сандардың біз мынадай тригонометриялық көрсеткіш түрде жазылуын қарастырдық ал енді келесі есептеріміз ә, осы комплекс көрсеткіштік түрде жазыңыз деген есептер болуы мүмкін қазір соған тоқталайық ол енді ондай қатты қиын емес көріп отырғандарыңыздай міне мысалға мына мына минус бірді мен қазір көрсеткіштік түрде жаза салайыншы осы жерден яғни z тең минус бір дедік қой онда оны комплекст мына комплекс санды мен қазір көрсеткіш түрде жазатын болсам онда z тең модуль z бір көбейтілген енің и e дейді пи деп отырғанымыз пи ға тең сонда міне е нің e и pи дәрежесі дегеніміз бағанағы эйлер формасы бойынша ол косинус пи қосылған ай синус пи сонда осы жерден бізде ә, міне мынаны қазір қосымша бет ашайын мынадай бір теңдіктер бар бізде е нің и e пи дәрежесі қосылған бір бұл нөлге тең деген шыныменде е нің i дәрежесін ашатын болсақ ол дегеніміз косинус пи қосылған мында а синус пи қосу бір ол нөлге тең өйткені мынау нөлге тең мынау минус бір минус бірге бірді қоссаңыздар нөлге тең болады екен сонымен міне комплекс сан дегеніміз осы екен жалпы көріп отырғандарыңыздай ондай қатты күрделі емес бүгін қарастырғанымыз сонымен комплекс сандардан түбір алу комплекс санң тригметриялық түрде жазылуы одан кейін тағы да басқа көрсеткіштік түрде жазылуы міне көріп көр отырғандарыңыздай күрделі ештеңесі жоқ екен бұл комплекс санның сонымен міне бүгінгі комплекс сандар тақырыбы барлықтарыңызға түсінікті болды деген ойдамын